Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар. Студияда Арман Кенжебек. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарына назар салайық. Бүгін барша қазақстандықтар үшін жаңа мереке алғыс айту күні. Көктемнің алғашқы күнімен тұспа-тұс келген мерекені қарағандылықтар да ерекше атап өтті. Қарағанды қаласы әкімдігінің қолдауымен ел тәуелсіздігінің 25 жылдық мерейтойы бастау алды. Мүлікті заңдастыру акциясының көмегімен елімізде жасырылған жеке меншіктен мемлекет қазынасына қыруар қаржы түскен. Бүгін алғыс айту күні. Елімізде алғаш рет аталып отырған мерекеде облыс әкімі балалар үйінен шыққан жастардың шаңырақтарына барып, отбасы мүшелерін құттықтап шықты. Бұл күні аймағымызда ұйымдастырылған барлық шаралар бірлік пен ынтымақты, отбасылы құндылықтарды дамытуға бағытталды. Давай, садись на велосипед. Умеешь на велосипеде кататься? А ну-ка, давай, покажи, как умеешь. Бүгін Сәбетовтер әулетінде үлкен қуаныш. Алғыс білдіру күні жас шаңыраққа облыс әкімі құттықтау айтып келді. Нұрмұхамбет Әбдібеков отбасы мүшелерін сыйлықпен тәтті дәмді базарлықтармен қуантты. Эльмира Сәбетова мен оның жолдасы балалар үйінің түлектері бірге арнаулы орта білім алып, кейін отау тіккен. Бүгінде екі баласы бар жанұя тағы екі жиендерін өз қамқорлықтарына алған. Аймақ басшысы мемлекеттен берілген баспананың жағдайын біліп, жастардың тұрмысымен танысты. Шаңырақтарыңыз биік болсын деп тілегіміз келеді. Үш толған бақыт қуаныш болсын деп тілегіміз келеді. Мына балапандар өсіп сіздерді әрқашан қуантатын болсын. Ал Валентина Елинаның отбасында екі ұл ер жетіп келеді. Бұл әулеттің отанасы да балалар үйінің бұрынғы тәрбиеленушісі. Облыс әкімі Валентинаны келе жатқан халықаралық әйелдер мерекесімен құттықтады. Дастарханнан дәм татқан Нұрмұхамбет қанапиялы екі қолға бір күрек таппай жүрген әулет отағасына жұмыс тауып беруге уәде етті. К нам в гости. Бізді құттықтап келген үшін облыс әкіміне алғыс білдіреміз. Алғыс айту күні тамаша бастама болды. Бұл бір-бірімізге мейірімділік таныту үшін үлкен мүмкіндік. Біздің алғыс айтар себебіміз көп. Мәселен, мынадай тамаша баспана бергендер үшін де билік өкілдеріне алғыстан басқа айтарымыз жоқ. Мұндай шаралардың басты мақсаты ұлтаралық татулық пен келісімді нығайту. Сонымен қатар қоғамның әлеуметтік осал топтарына қолдау көрсету болып табылады. Бұл екі отбасыдан бөлек жастар саясаты мәселелері бойынша басқарма мен облыстық жастар ресурстық орталығының өкілдері тағы 10 жан ұяға барып құттықтап қайтты. Алмас Мұсабеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймағымызда энергоүнемдеу технологияларын енгізу нәтижесінде 41 миллион теңге көлемінде шығын азайған. Ал 2017 жылы өтетін Экспо 2017 халықаралық көрмесіне дейін екі жел және күн электростанциялары пайдалануға беріледі деп жоспарланып отыр. Бұл туралы өңір басшысы Нұрмұхамбет Әбдібековтің төрағалығымен өткен кезекті аппарат жиынында айтылды. Өңірімізде электроүнемдеу шаралары негізінен спорт, мәдениет, денсаулық сақтау, білім беру нысандарында жылу маусымына дайындық аясында жүргізілген. Энергия үнемдеудің кешенді жоспары шеңберінде 2015 жылдың қорытындысы бойынша бюджеттік ұйымдарда 31615 дана энергия үнемдейтін шамдар, 928 дана көше жарығының бағандары, 10 автоматтандырылған жылу пункттері, пластикті шыны пакеттері орнатылды. Шатырлар жөнделіп, жылу беру қазандықтары заманауи үнемдеу қондырғыларына ауыстырылған. Биылғы жылы жарықты үнемдеу мақсатында бюджеттік мекемелерге 700 миллион анастам қаражат бөлінген. Ағымдағы жылы 2015 жылдың жартысында жедел жәрдем облыстық станциясының 39 көлігі газбен жылытуға көшірілген. Осылайша бір жедел жәрдем машинасынан 200 мың теңгеге дейін үнемдеуге болады. Кешендік нақты жоспардың 9 негізгі бағыты бойынша жұмыс істейтін бағдарлама 2014-2020 жылдарға арналған. Энергия үнемдеу 2020 республикалық бағдарламасына сәйкес ішкі өнімнің энергия көлемі өткен жылы 15%-ға төмендетілді. Былтырғы жылы электроүнемдеуге облыстық бюджеттен 1 миллиард теңге бөлінген, ал мемлекеттік мекемелерде сағатына мыңдап үнемделген электр энергиясы шығынның 30 миллион теңгеге азаюына сеп болды. Ірі кәсіпорындар мен электр энергиясын кешенді үнемдеу шараларын жүзеге асыру тапсырамын. Бұл барлық басшылыққа қатысты. Өнеркәсіп және энергетика саласындағы нысандарда ішкі жаңарту және цехтардың жылумен қамту жүйелерінің сыртын жарықтандыру, тозған технологиялық жабдықтарды энергия үнемдеуші құрылғыларға ауыстыру жұмыстары жүргізілген. Ешбір жоба энергия үнемдеуші жабдықтары мен технологияларынсыз жүзеге аспауы тиіс, деді аймақ басшысы. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өткенде ғана құрылған Қарағанды облыстық қоғамдық кеңесінің алдында аймақ басшысы есеп берді. Әкім отырыс барысында өткен жылы қандай жұмыстар атқарылғанын және алдағы уақытта қандай істердің кезекте тұрғанын да атап өтті.
Кеңес мүшелері әкімге өз ұсыныстарын айтып, өңірдің даму мүмкіндіктерінің мол екендігінде ескертті. Облыс әкімі Нұрмұхамет Әбдібековтің айтуынша, аймақ бойынша экономикамыз 2%-ға жуық өскен, және нарықтағы тауар 3 триллион теңгені құрады. Бизнесті дамытуға 355 миллиард теңге көлемінде инвестиция салынса, өндірісте 24% өнім өңделген. 2015 жылы 19 миллиард теңгенің жобасы жүзеге асып, 650 жұмыс орны ашылды. Дегенмен, денсаулық, білім, тұрғын үй, коммуналдық шаруашылығында басқа да салаларда атқарылатын жұмыстар да жеткілікті. Облыс бойынша орташа есеппен адам өмірінің ұзақтығы 7,3 жасты құрады. Сонымен қатар бала өлімі 5%-ға төмендеді. Өкпе өкпенің ауру 10%-ға және ол аурудан өлу 3,5%-ға төмендеп бара жатыр. Жиын барысында кеңес мүшелері алдағы атқарылатын істерді атап өтті. Ұйымның алғашқы міндеті өңірдегі мәселелерді шешуде халықпен де билікпен де бірлесе жұмыс істеу керек. Кезек күтіп тұрған түйткілдер де шашы тектен. Мәдениет, білім, экономика, өндіріс барлық салада заман талабына сай орындалатын шаралар жетіп артылады. Дағдарысты сылтауратып отыра бермей еңбек етсе, кез келген істің де шешімін табуға болады. Қоғамдық кеңес құрылғанда халықпен және билік органдарымен тығыз байланыс орнату қажет. Әрине аймағымызда айта берсе мәселе жетерлік. Сондықтан қоғамдағы түйткілдерді ашық, жасырып, жаппай көтерілмесек қана мақсатымызға жете аламыз. Президентте бұл ұйымды өзі сенгендіктен құрып отыр ғой. Қоғамдық кеңестің төрағасы Ерғара Аймағамбетов отырыс соңында жиналғандарға тапсырма берді. Ұйым мүшелері жарғымен толық танысып, қарастырылған мәселелерді ескеріп, келесі жиынға нақты ұсыныстармен келуі тиіс. Жаңабек Наров, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Дәл қазір жарнамалық үзіліске кезек берейік, арнамыздан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюкал, Галвин, Херкюль, сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Хабарымызды жалғастырамыз. Биыл еліміздің тәуелсіздік алғанына 25 жыл. Мерейтойлық іс-шаралардың салтанатты бастауы Евней Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетінде өтті. Бабаның қаны, ананың жасымен келген тәуелсіздікті ел ертеңі жастар да сезініп, әрбір қазақстанды құрметтеуі тиіс. Жоғарғы оқу орындағы студенттер сарайында өткен мерекеге халық тола жиналды. Онда білім ошағының бишілері мен вокалды топтары өнер көрсетіп, көпшіліктің көңілін көтерді. Жиынға қатысқан қала әкімі Нұрлан Әубәкіров тәуелсіздігіміздің тұғырлы болуына әрбір жас атсалысуы қажеттігін атап өтті. Бүгінгі жағдай біздің жетістіктерімізді сынға салып, ерлігімізді шыңдай түсетін уақыт. Жауапты сәтте бірлігімізді сақтап, еліміздің игілігі үшін аянбай еңбегіміз керек. Біздің мақсатымыз елі бақытты, жері гүлденген қасиетті отанымыз, Қазақстанды мәңгілікке елету, әлемдегі ең дамыған 30 мемлекеттің қатарына қосылып ену. Мерекені өткізуге әкімшілік қолдауымен университет ұжымы атсалысты. Сахнада тек студенттер ғана өнер көрсеткен жоқ, онда мектеп оқушыларынан құралған жасұландықтар да патриоттық әндер шырқады. Салтанат шараның жүзеге асуына жастар орталығы ұйытқы болды. Өскелең ұрпаққа тәуелсіздіктің, егемендіктің құндылығын түсіндіру, бойларында отанға деген махаббат сезімін дарыту үшін осындай іс-шараларды жиі өткізіп тұру керек. Бұл ағымдағы жылы аталмыш мерекеге арналған ең бірінші іс-шара, яғни оның белгілі бір тұрғыда бастауы деп айтылады. Сондықтан да келер уақыттарда осы жылдың соңына дейін осы тақырыпқа арналған мерекелер, кешенді іс-шаралар өткізіледі. Әрине 25 жылда үлкен істер де жүзеге асты. Сондай ақ 25 жыл өтсе де ұлттық құндылықтардың кенжелеп келе жатқан шындық, ал мемлекеттің тілін, дінін, салт-дәстүрін заман ағымына сай жетілдіретін де алаш идеясын жаңғыртып жалғастыратын да осы жастар болмақ. Жаңабек Наров, Рүстембеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Дзюдодан әлем чемпионатының жүлдегері бірнеше мәрте қарақшылық қылмыс жасаған анықталды. Ұсталған азамат өз серіктесімен бірге букмекерлік кеңселер мен ломбардтарды тонап, іздерін суытып отырған. Бетперде киген ұрлықшылар аталған нысандарға баса көктеп кіріп, кассирлерді ойыншық қарумен қорқытып, бар ақшаны қалталарына басқан. Қарақшылар жұмысқа әрекеттерін күндізгі уақытта іске асырып отырыпты. Жас азаматтар кеңселерге медициналық бетперде де кіріп, кассирлерден ақша талап еткен.
қазір екі ұрлықшы да қамауға алынды. Дзюдодан әлем чемпионатының жүлдегері Астана қаласында құрықталса, оның серіктесі Теміртауда ұсталды. Ұсталғандардың екеуі де бес қарақшылық шабуыл фактісі бойынша мойындау көрсетпеу белгілерін беріп, айғақ заттар тәркіленуде және олардың облыс аумағында жасалған басқа да қылмыстарға қатыстылығы тексерілуде. Қазіргі уақытта күдіктілер уақытша ұстау изоляторына қамалып, сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде. Өзге де жаңалықтар жөнінде Теміртау қаласында өткен жылдың 42 айынан бастап миллиард теңгеге жуық қаржы заңдастырылған. Мемлекет халықтың меншігіндегі кез келген затын заңдастыруды еркін әрі тегін өткізуде. Әркім өзінің бағалы қағаздарымен жылжымалы және жылжымайтын мүліктерін заң аясында жекешелендіруі тиіс. Тақырыпты тілші жалғастырсын. Бүгінде өз қаржысын заңдастыру оңай. Енді бұл шара екі жағдайда жүзеге асады. Біріншісі, банк арқылы есепшот ашып, қаржысын сонда салуға болады. Ол қаражатты бизнеске жұмсауға, өзіне қажетті тағы басқа заттарды да сатып алуға болады. Ал екінші жолы есепшот ашпай-ақ, өтініш жазып, белгіленген соманың 10% төлеу міндет. Бірінші акция өткізгенде 2014 жылдың 42-гінен бастап Теміртау қалалық комиссиясына салық төлеушілерден 91 өтініш келіп түсті. Оның 36-сы қаралып, нәтижесінде жекеменшіктегі нысандар 31 миллион теңгеге бағаланды. Мамандардың айтуынша, халық өз меншігіндегі заттарын жариялағанда ақпарат өзге тұлғаларға көрсетілмейді. Ол салық және банктің құпиясы болып есептеледі. Теміртау қаласында салық төлеушілерге акция жайында түсіндіру жұмыстары жүргізілуде. Жергілікті телеарналарда роликтер жасалып, оған қоса қоғамдық көліктерде де ақпараттық хабарлар таратылды. Қажетті мәліметтерді жазылған парақшалар белгіленген орындарға таратып, қоғамдық көліктерде хабар тарату құралдары арқылы түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Әкімшілікте бұқаралық ақпарат өкілдерімен брифинг ұйымдастырылып, салық төлеушілермен семинар жиындар өткізіліп тұрады. Мүлікті заңдастырудағы негізгі мақсат көлеңкелі бизнесті жою, сонымен қатар кәсіпті жүргізуде заңды түрде жұмыс істеп, еліміздің дамуына ықпал жасау. Жаңабек Нааров, Төлеген Рашид, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Поэзия әлемінде мәңгілік аты қалған Мұқағалидің мұрасын бүгінгі ұрпақ сүйіп оқиды. Нөмірі 92-ші мектеп гимназиясының 4-ші сынып оқушылары ақынның «Аққулар ұйықтағанда» атты поэмасынан үзіндіні сахналық қойылым ретінде көпшілікке ұсынды. Оқушылар көріністі дайындап шығуға бірнеше күн жұмсағандарын айтады. Ақынның туған күніне арнаған тартуларын көпшілікке ұсынудың сәті бүгін түсіп отыр. Сынып жетекшісі Нұргүл Хамзинаның айтуынша, талантымен талай топта суырылып алға шыққан оқушылары бұл жолы сахна төрінде өздерінің актерлік шеберліктерін сынап көрмек. Қойылымды көпшілікке ұсынбас бұрын оқушылар ақиық ақынның өміршең өлеңдерін бар нақышына келтіріп орындап, өздерінің жүрек жарды туындыларында оқыды. Балалардың шығармашылық жұмыстары осы Мұқағали Мақатаевтың кешіне көрсетіп отырған себебіміздің бірі. Мұқағали Мақатаев сияқты ақын болғысы келеді. Абай атамыз айтқандай болмасанда ұқсатпақ деп, балаларда осындай келешек өмірінен, балалардың келешек өмірінен үлкен зор үмітіміз бар. Алғыс сөздің асылы. Дәл осындай атпен облыстық бейнелеу өнері мұражайында мектеп оқушыларына арналған өнеге сағаты өтті. Мұражай сабағының ерекшелігі мұнда тақырыпты түсініп қана қоймай, көрмені аралап, қылқалам шеберлерінің жаңа туындыларымен танысуға да болады. Қызықты 45 минуттық дәріс туралы келесі сюжетте. Мұражай сабағының тақырыбы елімізде алғаш рет аталып өткізіліп жатқан алғыс айту күні болды. Сонымен қатар келушілерге қазақтың ұмытылып бара жатқан салт дәстүрі де насихатталды. Мәдениет ошағының қызметкерлері айтыс, аударыспақ, сүйінші, асық, көрімдік сөздерінің мағыналарын ашып түсіндірді. Оқушылар жадыларына жаттап алулары үшін арнайы электронды тақта арқылы фото, видео материалдарды қолданды. Қазақстан Республикасында алғаш рет алғыс айту күні болып аталып өткелі отыр. Соған байланысты біз бүгінгі күнде мектеп оқушыларын жинап, алғыстың мақсаты не, оның маңызы қандай, біздің болашақ ұрпақ өсіп келе жатқан сол алғыс туралы мақал мәтелдер айтып, өздерін пікір таластыру арқылы сол алғыстың мән мағынасын білу. Мектеп оқушылары үшін мұражай қорында сақталған ТМД елімен қатар қарағандылық суретшілердің туындылары көрмеге қойылған. Жұмыстардың бір бөлігі көктем тақырыбына арналса, екінші бөлігінде қыз келіншектердің бейнелері кескінделген суреттер көпшіліктің назарына ұсынылған. Бұл келе жатқан халықаралық әйелдер мерекесіне арналып жасақталған көрме көрінеді.
Мероприятие очень интересно. Бүгінгі шара маған өте қатты ұнады. Этикет туралы көптеген мағлұматтарды үйрендік. Қарапайым қоғамдық көлікте мәдениетті түрде қалай кіру, қалай шығу керектігін үлкенге тұрып орын беруді үйрендім. Оқушылар қазақ халқының салт-дәстүрімен танысты. Көрмен аралап бой сергітті. Мұражай қызметкерлері өнеге сабақтарын жиі өткізіп тұратындықтарын айтады. Аяжан Дәулетбай, Рустамбеков, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі күнге айтар ақпараттарымыздың легі осындай болды. Қандай да бір қызықты жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Және жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан тамашалай аласыздар. Назарларыңызға рахмет, мерекелеріңіз құтты болсын, аман сау болыңыздар.